Ал Семейде ұлы ақын Абай Құнанбайұлының жары Айгерімге тиесілі қобдиша табылды. Халқымыздың бас ақынның музейіне бұйымды Айдар Доланбеков есімді жергілікті тұрғын табыстапты. Қобдишаны Айдардың әжесіне бір ғасыр бұрын Айгерімнің өзі сыйласа керек. Ұзақ уақыт бойы отбасылық мұраға айналған көне зат өте жақсы сақталыпты. Таза ағаштан жасалған қобдишаны әзірлеу кезінде бірде бір шеке пайдаланылмаған. Ол сыйлық кезінде Жігітектің ру Жігітек бөжейдің ұрпағы Бәтет Әзімханқызын тұрмысқа шыққан екен, сол кезде Ырғызбай еліне, сол кезде қазақтың салтымен үйге сөту дәстүрімен осы Әйгерім апамыз Бәтетті үйіне қонаққа шақырған екен. Сол кезде осы қобдишаны осы Бәтет апамызға сыйлаған екен. Бәтеттің осы сыйлығы, Бәтетке берген сыйлық Айдардың шешесі арқылы біздің мұражайға жетіп отыр.